тараз қаласының шетінде қару жарақ қоймасы табылды жаппай тәртіпсіздік кезінде ұрланған қарулардың орналасқан жерін анықтау бойынша бірлескен жедел іздестіру іс шараларын жүргізу барысында полиция департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының және тараз қаласы полиция басқармасы криминалдық полиция бөлімінің қызметкерлері қала маңынан қару жарақ пен оқ дәрілер салынған қапты тапты табылған қаптан екі калашник автоматы ф он газ тапаншасы жарық шуылды граната автоматтың жатарлары пышақты мылтық полиция каскасы резеңге таяқ және әртүрлі калибрлы екі жүзге жуық патрон алынды аталған дерекке қатысты қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің екі жүз сексен бабы үшінші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр қаруларға сот баллистикалық сараптама тағайындады 29 жастағы алматылық үйін есірткі зертханасына айналдырған мәселе медиаудандағы баубақша бау бақша серіктестерінің бірінің тұрғыны жайында болып отыр ол синтетикалық есірткіні заңсы сақтап зертханалық жолмен өндірген және ол заттарды таратты деген күдікпен қолға түсті оның үйінің ішінде ақшыл түсті ұнтақ заты бар целлофан пакеттері ерекше иісі бар құмыраға өсірілген жасыл өсімдіктердің бұталары сұйықтықтары бар ыдыстар ұнтақталған заттың қораптарының температурасын өлшейтін пираметр арнайы комбинизон табылды сондай ақ үй аумағынан ағаш конструкция синтетикалық есірткі жасауға арналған тақтай шикізатты араластыруға арналған темір араластырғыштар бар электрлі бұрғылар тағы да басқа құралдар табылған ай есімді азаматтың айтуынша оның бұл кәсіпке келгеніне көп болған жоқ ер адамның сөзінше интернет қосым қосымшасы арқылы оған мефедрон психотроптық затын жасаудың ингредиенттері мен нұсқаулары бар сынама алғыштан бастау ұсынылған соған оны жасаған үшін жомарт сыйақы уәде етілген қасқой келіскен соң жұмыс берушілер оған қажетті шикізатты алу үшін координаттарды жіберген дейді алматы қалалық полиция департаменті бастығының орынбасары дидар аханов павлодарда жарылыс зат салынғаны туралы телефон хабарламасын таратқан күдікті ұсталды академик шөкен көшесі 27 жеті үй мекенжайындағы бауыржан момышұлы атындағы жалпы орта білім беретін орта мектепте террористтер бар онда 1048 80 оқушы мен 83 қызметкер эвакуацияланған жарылыс табылған жоқ павлодар облысы полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары Жасқарат қайыровтың түсініктемесінде аталып өткендей оған кінәлі азамат ұсталды қазіргі таңда сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда өскеменде аулада марихуана шеккен жігіт сергек камерасына түсіп қалды шығыс қазақстан облысы орталығында полиция қызметкерлері есірткіні пайдаланған және сақтаған деген күдікпен 21 жастағы қала тұрғынын ұстаған құқық бұзушы сергек камераларының біріне түсіп қалған бейнебақылау камерасы заңсыз әрекетті тіркегеннен кейін бірнеше минут өткен соң оқиға орнына тәртіп сақшылары келген полицейлерді көре салысымен жас жігіт темекі шегу аппаратын тастауға асыққанмен кеш қалған сараптама көрсеткендей ұстау кезінде қала тұрғыны канабиноттарды қолданудан туындаған есірткіге масаң күйде болған полицейлер жас құқық бұзушыдан фольгасы бар пластикалық бөтелке мен спецификалық иісі бар қоңыр жасыл түсті өсімдік зат салынған бір қағаз ораманы тәркіледі салмағы қортынсыны сәке салынған зат жалпы бір де грамм кептірілген марихуана болып шықты аталған факты бойынша қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 296 бабы екінші бөлігі есірткі психотроптық заттарды сол тектестерді өткізу мақсатында заңсыз дайындау бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп Gracias.